Мен бармын ғой. Сәлем, сіздермен бірге Gold және Redstone. Біз Майнкрафттың ескі версияларын қараймыз. Және біз 0.1 деген версияны қарайық десек, ол біздің соткаларымызда істемейді, сондықтан 0.2-ден бастаймыз. Ал егер өздеріңіз біз сияқты ойнағыларың келсе, онда ссылкасы описаниеда. Ал біз бастаймыз. Қазір маған досым келу керек еді. Не? Неменен? Не? Загрузкасы. Досым қазір таң атады. Уже таң атты. Жарайды. Онда біз түн болғанын тосайық па? Айтпақшы, Майнкрафттың соткасы болған версияда ең бірінші пайда болған мобтар ол қой мен зомби. Лава еще мына неде бар? Ескі Майнкрафтта лава бар. Плоский мир жоқ. Және бесконечный мир. Мен мирға кірдім. Егер қарасаңыздар, бұл версияда шынымен де зомби бар. Оларды екі удармен жеңуге болады. Қылышпен. Иә. Киркамен 3 удармен жеңесің. Ал егер біз уран алсақ, осындай дауыс шығады. Мен құтқардым сені. Рахмет. Үйімізді көрсетейік пе? Жүр. Қай үйді? Мен үйімді соң сенің су астындағы үйің. Иә. Бізде выживание болса да, бірақ судың астында бара аламыз. Айтпақшы, егер біз блокты жарып тұрсақ, досымызға жарып тұрған сияқты болып көрінбейді, қол қозғалмай тұрады. Қайдасың? Мен қазір келем. Мында кейбір заттар бесконечный. Ал кейбір заттарды добывать ету керек. Енді выживание ғой бәрі. Төсек жоқ. Төсек жоқ. Төсек жоқ, верстак жоқ, пеш жоқ. Ең мықты қылыш ол. Каменный. Иә, тастан жасалған. Сен үйіне барайық. Жарайды, менің үйім ол судың астында. Бірінші жүзейік, потом оңай болу үшін сен үйіне кірейік. Иә. Егер байқасаңыздар, мына жерде есік сияқты ұзын бір нәрсе тұр. Ол шынымен менің үйім. Есік ашық қалыпты. Кеше мен ойнағанда ашық қалды. Не істейміз? Міне, оның үйі. Блок сындырып көрейік. Қызық болу үшін. Жарайды. А, менде алтын жоқ қой больше. Біз добывать ете алмаймыз. Оны 0.3-те жарайық. Иә? Әлде 0.04-те. Барып көмір добывать етейік пе? Жоқ. Бұларды біз 0.3-те добывать етейік. Жоқ, көмір, көмір. 0.3-те, 0.2-де добывать етілмейді. Көмір ме? Иә. Мен ойлап қалдым. А сен менен жақсы біледі екенсің. Жарайды, шығайық па үйден? Иә. Жүр. Қайда барамыз? Бұрынғы разброшенный үйімізге барайық. Жарайды. Қазір. Сен разброшенный алтын үйіне. А, жоқ, ол сенікі разброшенный емес қой, иә? Иә. А менікі разброшенный бұрынғы үйім. Міне, қойдың аяғы да ақ. Ол жаңа версияларда Егер есіңізде болса, ол пушистый. Жүні басында көбірек болатын, иә? Иә, шын қой сияқты болады. Ал. Иә. Ал мұнда бір тақыр ол. Айтпақшы, біз төрімізді көре алмасақ та арттан көре аламыз өзімізді. Ана жерде зомби тығылып қалған, қара. Әне, тау жақта тұр. Иә. Мүмкін күннен қорғану үшін, иә? Иә. Қазір біз оны заландырайық. Жарайды. Ол мобты. Ол бізді көрмейтін сияқты, иә? Бірақ дауысы шығады. Садақ болса ғой. Иә. А, садақ нөл үште қосылады уже. Әлде қосылмай ма? Ұмытып қалдым әйтеуір. Ал, зомби бізді көріп тұр, бірақ шыққысы келмейді. Қазір мен оған барам. Дразнить етесің бе? Конечно. Ол бізге түнде дразнить етеді. Иә. Ал біз оны күндіз, иә? Иә. Көрсін қалай екен. Иә ғой. Иә. Досым. Қазір. Мен басқа тәсілмен шығайын ба тауға? Қазір дразнить етемін мен оны. Барып. Уа, Өзі өліп қалды ма әлде сен бердің мен бе? өлтірдім. А, анда сен тұра тұр, сен булыжник сындырдың ба? Неме ол? Булыжник ана жерде жатыр. Қара көр. Қазір ал көрейін. Әлде жерде ме? Мен оны Алдың ба? Менде булыжник бесконечный емес. Трава блок ше сенде бесконечный емес пе? О, бәрінде бесконечный емес. Онда мен булыжник добывать ете берейін. Неме қарап тұрмын, иә? Иә. Так, қай жерден пещера бастайын? Осы таудан ба? Қараңғы бат келеді. Біздің үйге жетіп алу керек, сен алтын үйіне. Иә. Зомбилар қайтадан шыға бастамағанша, иә? Сен, мен сенің артынан жүремін, сен Қайдасың? қайдасың? Мен сені іздей алмай тұрмын. Мен мындамын. Е, міне. Айтпақшы, түнде біздің қылыштарымыз жанады. Тек қана қылыштар емес, кез келген бір зат ұстап тұрсақ. Бірақ қойғанда кей заттар жанбай қалады. Иә. Кей кезде бұлар тоқтап ойын істеп қалады. Иә, Шамил? Иә. Енді қазір үйімізді табайық. Иә, сөйтеміз қазір. А, әне, көріп тұрмын. Сенің бұрынғы алтын үйің. Содан кейін мен таңда мен разброшенный үйімді көрсетейік. Сен Құлап түстім. А. Мен кірейінші. Жарайды. Есікті жауып қой. Қазір біз охотаға шығайық. Қызықты болсын. Жарайды. Иә, Голд. Иә. Сен разброшенный үйіңді қарайық па? Әлі қазір қара керек пе? Ол жақта зомби көп болады. Жарайды. Таң атқанда көреміз, иә? Әлі қазір көрейік па? Қызықты болсын, зомбилар болады. Жарайды. Қазір көрейік. Жүр, мына жақ жолмен мен білем барады. Әлі разброшенный үйім тұр. Сен пердің бе? Жоқ, зомби. Әне, айттым ғой, мына жақта зомбилар көп деп. Байқасаңыздар, күн мен ай жоқ, бұлттар жоқ. Ол ескі версия, сондықтан. Иә. Редстоун қайдасың? Анда. Таба алмай жүрмін. А, әне. Біреумен бер жатыр. Зомби. Иә, мен сені байқадым үйдің ар жағынан. Мен үйімде қой тұр қалған екен, бұрынғы үйімде. Білем. Мен әтеге қамақ қойғанмын. Бәсе, мен есігім қайда кетті десем. Но неге, но мен маған керек болады осы үй. Мен мүмкін аяқтаймын. А, жарайды. Бірақ төбе жабылмаған мен үйімде. Сен бе менің үйім нелерін, стеклоларын жоқ тастаған? Не, есік, терезе жақтарда. Сен стеклоны қойған жоқсың, жай ғана орындарын Иә, дайындап сол. қойғансың. Давай біз зомби алып келіп мұнда қамап қояйық. Жарайды, менде уже бір зомби, иә, келе жатыр. Иә, жаңа мен көрдім. Бірақ ол маған тиіскелі жатыр. Иә, өйткені сен бірінші көрді ғой. Кімді бірінші көреді, соған тиіседі. Сен қазір көрмей жүрмесін. Мені көріп тұр ол, мен бірақ қазір шығып кетем. Так, мен кірпіш дайындаймын на всякий Менде случай. кірпіш бар. Қамау қалды, иә. Лучше есік алайық. Жарайды. А то кірпіш сындырып тұрғанша, бірақ басқа жерден де бара салуға болады. Иә, не деген аңқау зомби, иә. Және олар Конечно. ақырын жүгіреді, иә. Мына жерде бұлар ақырын жүгіреді. Міне, аңқау тұр. Иә, мен оны көріп тұрмын. Ол мені терезеден қарап тұр. Бере сал. Екеулерін де көріп тұрмын. Бір қалды. Иә. Тау, есік ашып қояйық. Бірақ көп қонақ алып келейік үйімізге. Қонақ, жарайды. Қонақ деген зомби. Иә, оларды жинау керек аны топтармен, иә. Сіздер ойлап қалмаңыздар, бізде ескі ғана Майнкрафт деп. Бізде новый Майнкрафт та бар. Иә, біз бұны сіздер үшін көрсетіп жатырмыз, бұрынғы Майнкрафт қандай болғанын көрсету үшін, иә, Редстоун. Иә, дұрыс айтасың көп. Менде екі қонақ. Менде бір қонақ бар. Үйімізге алып кетейін. Иә. Ол шатасып қалмасын. Ақырын жүру керек, әйтпесе. Менің қонағым менен айырылып қалған сияқты. Не деген ақырын жүреді, иә. Міне, мен қонағым тоғайға тұрып қалған. Ал зомбилар біраз ақылдары дұрыс емес қой. Иә, ол болашақта, болашақ версияларда жақсы жүреді, иә. Ақылды болады. Иә. Сен есік дайындап қойдың ба? Мен есік ұмытып кеттім. О, мен қонағым. О, үйден шығамын. А мен не істеймін? Білмеймін, ана екі қонағым жолды біледі маған. Қазір есікті резко резко алып тастайын. Менің қонағым өзіме келіп қапты. Так, қонақтарым, күн шыға бастады. Қазір олар өртене бастайды. Бірақ өртенген көрінбейді, иә. Иә, ол жаңа версияларда көрінеді. А мен қонақтар менің артымнан. Сен менің қонағымды беру керексің, сол кезде ол саған келеді. Иә, білем. Так, мен де қазір сенің артынан барамын. Сен только сол жақта тұр, қонақтардың қастарында. Вау, қалай резко аналар жүгіріп кетті. Қаштым, қаштым, қаштым. Болды. Сенің қонағың сені стеннен көріп тұр. А, маған тиісіп жатыр мында. О, маған тиісіп жатыр мыналар. Сенің қонағың ба? Жоқ, сенің қонағың енді маған тиісе бастады сені көрмегеннен кейін. А, маған мынау шапшыды өзі. Содан кейін мен оны пердім. Болды, кеттік. Жарайды, кеттік. Осымен аяқтайық па? Жарайды, келесі кездескенше. Мен қарап алайын камераға. Мені қара. Сау болыңыздар. Всем Сау. пока. Сау болыңыздар. Ала.